Қазаққа осы зиян келтіретін екі сөз бар. Соның біріншісі ел қатарлы деген сөз жаңа. Иә, дұрыс айтасың. Елден қалмайын деп кредит алып той жасаймыз. Қымбат киім аламыз. Соның бәрі ысырап. Ай, ол аздай әлгі евро ремонт деңіз. Ай, шамасы келіп жатса бір сәрі ғой. Иә. Сол тыраштанып, арқа еті арша, борба еті борша болып қиналып не керек сол. Екіншісі қандай? Мен істесем не бопты? Елдің бәрі соны істеп жатыр ғой деген сияқты өзін өзін ақтау сөз. Көп жамандық осы сөзден шығады. Пәре береді, бармақ басты, көз қысты дейді. Соның бәрін жасамай-ақ кезекке тұрып, соны рет-ретімен алса да болады ғой. Сол сияқты нәрселер ғой бәрін құртады.